Солтүстік Қазақстан облысында Мамлют ауданының әкімі парамен ұсталды. Бұл туралы мемлекеттік қызметтер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері айтты. Әкім серіктестік директорына 185 мың ресей рублі сомасында ақша алған. Теңгеге шаққанда 1 миллион көлемінде. Әкімнің қылмысы жемқорлыққа қарсы ұлттық бюро жүргізген жедел іздестіру шаралары барысында әшкере болған. Парақорлық фактісі оның кабинетінен анықталып отыр. Ол өз кінәсін қазір уақытта толық мойындады, сондықтан да қазір уақытта қылмыстық процестік кодекс бойынша бізде гуманизация жүргізіліп жатыр. Егер де күдікті өз кінәсін мойындаса және де жалпы қоғамға оның келетін зияны болмаса, оны ұстау мысалы қажет емес. Агенттік өкілдерінің сөзінше, биыл жазда басталған кеңсе жобасы нәтижесін беріп отыр. Соңғы 3 айда 126 мекеме қорғауға алынып, 90-ға жуық жемқорлық фактісінің алды алынды. Бұл мақсатта мемлекеттен 5 миллион теңге бөлінген еді. Айта кетейік, Астанада ашылған жобалық кеңсе инвесторларды сыбайлас жемқорлықтан 100% қорғауға кепілдік береді. Құрылған мақсаты ел экономикасына инвестициялардың келуін жеңілдету, бюрократиялық әрекеттерді және сыбайлас жемқорлық керектерін болдырмау.